Бәріңе сәлем достар, қалайсыздар достар? Бүгін біз сіздерге интернетте қалай ақша табуға болатынын үйрететін боламыз. Ал достар, бүгінгі біздің тақырыбымыз бұл әрине Telegram бот. Бұны менің подписчиктерім көбісі білу керек, келгендер бар екен, бірақ дұрыс жасамағандар көп екен өте. Енді таныстырып өтсем, бұл Dino бот, яғни бұл жерде бұл бот не істей аламыз? Бұл жерде біз криптовалюта, яғни биткоиндар. Бұны толығырақ ақпарат алған кезде интернеттен іздесеңіздер болады, сол жерде криптовалюта жайлы барлығы толық айтылған. Енді достар, бізде бұл жерде не бар? Қараңыздар, бірінші сіз тіркелген кезіңізде $1 аласыз. Көрдіңіздер ме? Уже $1, яғни сіз регистрацияңызға уже $1 аласыз. Бірақ бұл тек қана болған емес, және де адам шақырғаныңыз үшін 1000 миллибиткоин, яғни 0,12 цент сіз уже бір адамға аласыздар. Яғни каждый шақырған адамға сіз осындай ақша аласыз. Яғни реферальная ссылка, яғни сіз реферальный жүйе арқылы ақша табатын боласыз. Және де отырып та күніне бонус беріп отырады. Бұл жерде 500 миллибиткоин, бұл да өте жақсы. Және де сіз шақырған адамыңыздан ақша таба аласыз. Яғни 10% оның заработка, яғни оның 10%-ін сізде сізге беріледі деген сөз ғой, комиссия ретінде сіз шақырғаныңыз үшін. Енді достар, бұл жерде не істеу керек, қалай дұрыстап тіркелеміз? Яғни сізге осы бұл боттың мен ссылкасын қалдыратын боламын. Соған өткеннен кейін дәл осы ботқа сіздерді жібереді. Содан кейін стартты басасыздар, мен сияқты міне. Содан кейін сізге $1 келді деп дәл осындай сообщение келеді. Содан кейін сізге мына каналға тіркеліңіз дейді. Сіз бұл каналға тіркелесіз, мінекей. Мына басасыз, міне тіркеліп тұр, мен тіркелгенмін. Подписаться деген болады, ана жерде присоединиться деген болады, соны қосылу деген басасыз. Содан кейін де мына жерде Dinobot инфо, бұған да сіз тіркелесіз, мінекей. Одан кейін мына барлық сізге жіберілгеннің бәріне тіркеліп шығуыңыз керек достар. Мінекей көрдіңіздер ме, мен бәріне тіркеліп шыққанмын. Осы екеуіне сіз міндетті түрде, бұл обязательно, әйтпесе егер бұны істемесеңіздер, сіздер ешқандай да ақша таба алмайсыздар. Содан кейін получить бонус деген бассаңыздар, сіздерге поштаңызды жіберіңіз дейді. Яғни Gmail, Gmail дейді ма, кім қалай айтады, сондай поштаңызды сіз осы жерге жібересіз. Мен жібергенмін, көріп тұрғандарыңыздай. Одан кейін сізге мінекей осындай күніне бонус беріп отырады. Настройкада өзіңіз келтіріп аласыз. Одан кейін мінекей басқа ешқандай да қиындық жоқ достар. Заработать деген бар, мінекей бұл меню, бұл жерде получить бонус деген, міне заработать, мой кошелек, тағы осындай осындай задать вопрос дегендер бар. Сол бөлімдерге кіріп өздеріңіз көрсеңіздер болады. Бірақ активация жасау үшін не істейміз? Мен айтқанымдай, тіркелгеннен кейін стартты басамыз. Одан кейін сізге жіберілген каналдардың барлығына тіркеліп шығасыздар. Мінекей сізге бот қай каналға тіркел деп жіберді, сол каналдың бәріне сіз тіркелуіңіз міндетті түрде. Әйтпесе ақша төленбейді достар. Осыны естеріңізде сақтаңыздар. Достар, басқа ешқандай қиындық туындамайды деп ойлаймын. Ал егер де енді ақша шығаруға тағы да басқа қиындықтар немесе сұрақтарыңыз болып жататын болса, комментарияға болмаса Telegram ботқа, Telegram каналыма мені жазыңыздар, мен сол жерде жауап беретін боламын. Және достар, мен Telegram каналыма тіркеліп кетсеңіздер болады. Тағы да алдағы уақытта видеолар шығады, соларды асыға күтіңіздер. Жақсы достар, аман сау болыңыздар.